Ağaç yaprağına jayılıp ketken kurtlar oblıstağı biraz aul tırgınlarının mazasını kaşırıp otur. Ziyangestir əsiresi Jaŋaqala, Nabirjinay ауылдарында көп кездесуде. Мамандар бұны биылғы ауа райы жағдайымен байланыстырады. Орманшылар Черноар, Мичурин, Чернорецк ауылдық округтерінде зиянкестердің ошағын анықтаған. Бірақ әсіресе Набережная, Жаңақала ауылдарында зиянды құрттар белсенді әрекет етуде. Облыстық орман және жануарлар дүниесін қорғау мекемесінің басшысы Аждар Жүсіповтің айтуынша, Павлодар облысында қыс қоңыржай болғандықтан құрттар пайда болуы мүмкін. Биыл көктемде ыстық болды ғой. Сәуір, мамыр айларында ауа температурасы жоғары болғандығын білесіздер. Осы жағдай зиянкестерге қолайлы болды. Бұндай құрттармен күресудің өзіндік қиын дықтары бар. Әзірше апаттық жағдай жоқ дейді мамандар. Сонда да қайыңдар мен теректерді өзгеде ағаш түрлерін сақтау үшін табиғат дүниесіндегі тепе-теңдікті қорғау үшін зиянкестермен арнайы күрес жүргізу керектігін айтады. Қазірше арнайы сараптама қорытындысымен зиянкестерге қарсы күресу үшін қаржының бөлінуі күтілуде. Зұлқарнай Ермұратұлы, Жанасыл Серікбол, Аман Байымбет, Ертіс ақпарат.